Бәріңізге сәлем қыздар. Бүгін 3 қана құрамнан тұратын өте жеңіл әрі дәмді салат дайындайтын боламыз. Үйдегі бар заттардан да дайын болатын салаттың бірі. Бізге керек заттар: жұмыртқа қажет, қызылша қажет және тұздалған қияр, майонез қажет болады. Және тұз саламыз ішіне. Ең алдымен қыздар, тұздалған қиярымызды осылай ұзынша етіп турап аламыз. Кішкентай қиярларды алсаңыз болады, немесе мұндай жоқ болса, үлкендерін сала беруімізге болады. Менің каналымда қыздар осындай салат түрлерінен және тәтті түрлерінен, тағам түрлерінен көптеген рецептілер бар. Қарап жасасаңыздар болады. Енді міне қиярымызды ұзыншалап турағаннан кейін ыдысымызға салдық. Піскен жұмыртқамызды да осылай ұзыншалап турап аламыз. Мен 3 танасын қостым ішіне. Дайын болғаннан кейін турап енді ыдысымызға үстіне саламыз. Бізге 2 үлкен піскен қызылша қажет болады. Үкіштің үлкен жағымен немесе қалауыңыз бойынша кішкентай жағымен де өткізсеңіз болады. Қызылшаның пайдасын біз жақсы білеміз. Иммунитетті көтеріп және қанымызды көбейтуге өте пайдасы көп. Міндетті түрде осы салатты жасап көріңіздер. Жұмыртқамыздың үстіне қызылшамызды салдық. Енді міне үстіне 1,5 ас қасық майонез саламыз. Қалауыңыз бойынша тұз саламыз. Егер қиярыңыз ащы болса, тұз салмасаңыз да болады. Мен міне аздап қана тұз салдым. Барлығын енді жақсылап араластырамыз. Салаттың рецептісін қыздар бейненің астына жазып қалдырдым. Өзіңіз қалауыңызша рецептін көбейтіп жасасаңыз да болады. Менде 2 тарелка шықты. Салатымыз міне қыздар сондай тәбетті ашарлық салат болып шықты. Дәмі де өте дәмді, пайдалы салаттардың бірі. Менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар қыздар. Алдағы уақытта осындай жеңіл тағам түрлерімен, салат түрлерімен жиі бөлісіп тұратын боламын.